Екінші дәріс грамматикалық мағынаның түрлері, грамматикалық мағына мен грамматикалық форманың сәйкестігі. Қарастырылатын мәселелер: грамматикалық мағына мен лексикалық мағынаның арақатынасы, грамматикалық мағынаның берілу тәсілдері мен жолдары, грамматикалық мағынаның түрлері, грамматикалық мағына мен грамматикалық форманың сәйкестігі. Бірінші, лексикалық мағына мен грамматикалық мағынаның арақатынасы қандай? Сөздің лексикалық мағынасы әрбір сөзде болатын нақты ұғымдық логикадан туатын. Яғни бір сөз екіншіден айыратын, сөйтіп сөздіктің реестрлік қатарын құрайтын мағына болатын болса, грамматикалық мағына сол лексикалық мағынаның негізінде пайда болған белгілі бір топтағы сөздерге тән және олардың түрлі қосымшалармен түрленуі, қарым-қатынасқа түсуі нәтижесінде пайда болатын жалпылама мағына. Бұл мағына белгілі топтағы сөздерге тән ортақ мағына болып табылады. Лексикалық мағына бір сөзде біреу болса, грамматикалық мағына бірнешеу болады. Тілде алдымен пайда болатын лексикалық мағына болатын болса, грамматикалық мағына соның негізінде одан кейін пайда болады. Осындай айырмашылықтары бар. Дегенмен әрбір сөзде лексикалық мағынамен қатар грамматикалық мағына болады. Грамматикалық мағына қандай тәсілдермен, қандай жолдармен беріледі? Мағынаны берудің үш тәсілі бар: семантикалық, синтетикалық және аналитикалық. Семантикалық тәсіл бұл лексикалық мағынаның негізінде пайда болатын белгілі бір топтағы сөздерге тән ортақ мағына. Мысалға, сөзіміз зат есім болатын болса, ол зат есімдерге тән мағыналар заттық мағына беру, деректі дерексіз болу, жалпы жалқы болу, жанды немесе жансыз болуы. Егер сөз етістік болатын болса, ол етістіктерге тән мағыналар қимылды білдіру, болымды не болымсыз қимылды білдіру, салт, сабақтылық, мән беру. Осындай мағыналарды, яғни сөздің түбіріне тән, түбірден шығатын сөз табына тән мағыналарды жалпы грамматикалық мағына деп айтамыз. Семантикалық тәсіл арқылы мағынаны. Енді синтетикалық тәсіл ол сөзге түрлі қосымшалар қосылу арқылы жасалатын мағыналар. Оның қазақ тілі үшін негізгі тәсіл қосымша қосылу болатын болса, басқа тілдерде префикстер, ішкі флексия, екпін, суплетивизм арқылы да беріледі. Қосымша дегенде бұл жерде грамматикалық мағына беретін негізгі тәсілдер ретінде сөз түрлендіретін жұрнақтар мен жалғауларды аламыз. Префикс біздің тілімізге тән емес. Орыс тіліндегі приехал, поехал, уехал дегендердегі мағыналық айырмашылықтарды беріп тұрған приставкаларды аламыз. Ішкі флексия дегенде бұл да біздің тілімізге тән емес, бірақ басқа тілдерде кездеседі. Мысалға, орыс тілінде окно, окна деген кезде окна түбір өзгеріп кетті да, родительный падеж түбірдің ішіне кірігіп кетті. Осындай қосымшаның түбірдің ішіне кірігіп мағына беруі ішкі флексия деп айтамыз. Екпін бұл да біздің тілімізде сөз мағынасын ажыратудың да грамматикалық мағына берудің де бір жолы бола алмайды, бірақ басқа тілдерде бар. Мысалға, окна, окна дегенде жазу тұлғасы бірдей болғанмен, біреуі көптік мәнде, біреуі септік мәнінде тұр. Суплетивизм біздің тілімізге тән емес. Мысалға, человек деп айтатын болсақ, жекеше тұлғада орыс тілінде, көпше түрінде оны человеки деп айта алмаймыз, люди деп айтуымыз осы суплетивизм құбылысының нәтижесі. Мысалға, хорошо деймізді, оған шырай формасын бергіміз келсе, лучше деп айтамыз. Демек, грамматикалық тұлғаның әртүрлі сөздер арқылы берілуін суплетивизм деп айтамыз деген сөз. Келесі аналитикалық тәсіл. Аналитизм дегеніміз бұл жалпы талдау, бөлу, ыдырау деген мәнді білдіреді. Демек, екі тұлғадан тұратын болса, ол аналитикалық тәсілге жатады. Оның негізгі жолдары: негізгі сөздердің тіркесуі. Мәселен, қалта сағат, сағат қалта деп алатын болса, екеуіндегі қалта сөзінің де сағат сөзінің де мәні екі түрлі. Біреуінде, мысалға, сағат алсақ, заттық мән беріп тұрса, екіншісінде сандық мәнге ауысып кетті. Бұл сөздің тіркесуіне
байланысты орын тәртібіне байланысты. Негізгі сөз бен көмекші сөздің тіркесуі. Бұл жерде көмекші етістіктер, жылаулар грамматикалық мағына беру қызметін атқарады. Мысалға, үйге дейін десек, септік жалғауының үстіне ол шектеу, тежеу мәнін беріп тұр. Келе жатыр десек, келу деген негізгі қимылға жатыр көмекші етістігін жалғанып, шақты беру үшін қолданылып тұр. Сөздердің қосарлану арқылы. Жалпы қосарлаудың екі түрі бар: қосарлама қос сөз, қайталама қос сөз. Бұл жерде сөздер егер дәлме-дәл қайталанып келсе, онда лексикалық мағына емес, грамматикалық мағына беру қызметін атқарып кетеді. Мысалға, тау астық, қора қой, мая шөп десек, онда көптік, жинақтық мағына болатын болса, сөйлей, көре десек, қимылдың қайталану арқылы оның дүркінділігі көрініп тұр деген сөз. Сөздердің орын тәртібі. Яғни, негізгі сөздер тіркескен кезде оның орналасу орын тәртібіне байланысты мағынасы да өзгеруі мүмкін. Мысалға, мұғалім келді десек, және мұғалім қыз десек, осындағы мұғалімнің екеуінің мағынасы бірдей емес. Мұғалім келді дегенде таза заттық мәнде жұмсалса, мұғалім қыз десек, заттық мәннің үстіне сандық мағына беріп тұр. Дауыс ырғағы, интонация. Бұл да грамматикалық мағына берудің бір жолы. Мысалға, біз бір нәрсені сұрағымыз келсе, сұраулық шылауларды, сұрау есімдіктерін қолданамыз. Ал енді осы екеуін де қатыстырмай да сұрауға болады. Мысалға, сен қайда болдың? Үйде. Үйде қай кезде? Сонда үйде дегенді таңданысымызды білдіріп, әрі сұрау мәнін беру үшін осындай интонацияны қосып тұрмыз. Демек, мағынаны берудің осындай үш тәсілі бар, және оның әрқайсының өзіне тән жолдары бар. Енді осының негізінде, осы тәсілдердің негізінде грамматикалық мағынаның түрлері келіп шығады. Жалпы алғанда осындай үш түрін көрсетеміз: жалпы грамматикалық, категориялық және қатыстық грамматикалық мағына. Жалпы грамматикалық мағына дегеніміз лексикалық мағынаның негізінде, соның жалпылануы нәтижесінде пайда болатын грамматикалық мағына. Ол сөз таптарына тән, яғни түбірге тән мағыналар. Түбірді қай сөз табына жатқызсам, соған байланысты оның жалпы грамматикалық мағынасын шығарамыз. Мысалға, даладан келді десек, дала сөзінің жалпы грамматикалық мағынасы заттық мән беру, деректі зат, жалпылама, зат атауын білдіру. Келесі, категориялық грамматикалық мағына. Ол қазақ тілі үшін қосымшалар, яғни формалар арқылы берілетін мағына. Ал енді басқа тілдерде синтетикалық тәсілге тән префикстер, ішкі флексия, суплетивизм, екпін тәсілдері де осы мағынаны бере алады. Үшінші, қатыстық грамматикалық мағына. Бұл таза сөйлеумен байланысты, яғни сөздің сөйлемнің ішіне контекстке ену арқылы берілетін мағыналар. Ол жерде аналитикалық тәсілге тән негізгі сөз бен негізгі сөздің тіркесуі, көмекші сөздің тіркесуі, орын тәртібі, интонация, тағы басқа тәсілдер арқылы беріледі. Грамматикалық мағынаның жалпы алғанда осындай үш түрін және берілуінің үш тәсілін көрсете аламыз. Бұлар бір-бірімен тығыз байланысты. Мәселен, жалпы грамматикалық мағына семантикалық тәсілмен берілсе, категориялық грамматикалық мағына синтетикалық тәсілмен, қатыстық грамматикалық мағына аналитикалық тәсілдің әртүрлі жолдарымен беріледі деген сөз. Тағы бір мәселе, қазақ тілінің грамматикаларында, мәселен, Ысқақовтың қазір қазақ тілі оқулығында морфологияға арналған мынандай пікір бар: грамматикалық мағынасыз грамматикалық форма болмайды, және грамматикалық формасыз грамматикалық мағына берілмейді. Яғни біреуі екіншісіз өмір сүрмейді деген сөз. Бұған қатысты профессор Исаев мынандай пікір айтады: бұл тұжырымды, дейді, тек категориялық грамматикалық мағынаға қатысты алғанда дұрыс деп есептеу керек, себебі грамматикалық мағынаның осы түрі ғана арнайы формамен беріледі. Себебі деп мынандай мәселелерді көрсетеді. Біріншіден, грамматикалық мағынасыз грамматикалық формалар кездеседі. Яғни тілімізде кейбір қосымшаларымыз болғанменен ешқандай грамматикалық мағына білдіре алмайды.
мысалға үйінде деп алатын болсақ, үйінде түбірі үй, деген тәуелді жалғауы, қалған жалғауды інде дегенді біз тәуелдік жаты септігі жалғауы деп аламыз. Негізі жаты септіктің мағынасын да де жалғауы бере алады. Сонда ны деген ешқандай мағына беріп тұрған жоқ, дәнекер форма ретінде қолданылған қалдық көрсеткіш. Менімен, сенімен деген кезде біз түбірін мен деп көрсетеміз. Ал соңғы мен көмектес септігі болатын болса, ортасындағы мен ешқандай да жалғауға жатпайды. Оны тәуелді жалғау деп айта алмаймыз. Мысалға, осы қосымшамызда грамматикалық мағына бере алмайтын қалдық форма деген сөз. Екіншіден, грамматикалық формасыз грамматикалық мағыналар беріледі. Яғни, тілде мағынамыз ешқандай арнайы көрсеткішсіз беріле алады. Мысалға, кітап әпер десең, кітап әпер, нені әперем деп сұраймыз. Сонда бұл жерде кітап деген сөз атау септікте тұрған жоқ, кітапты әпер деген табыс септіктің жалғауында тұр. Сонда табыс септікке тән тура объектілік мағына ешқандай көрсеткішсіз, яғни септі жалғау түсіп қалып беріліп тұр. Осы мағынаны формасыз берілген мағына деуге болады. Мұндай құбылыстарды жалпы грамматикалық мағынаның берілуінен немесе қатысты грамматикалық мағынаның берілуінен де көре аламыз. Үшіншіден, бір грамматикалық мағынамыз бірнеше форма арқылы беріле алады. Яғни бір мағына бірнеше қосымшамен беріледі, немесе басқа түрлі жолдармен беріледі деген сөз. Мысалға, көптік жалғауын алсақ, көптік мағынаны алсақ, ол көптік мағына тек қана лар, лер, дар, дер деген көптік жалғау арқылы ғана емес, басқа да жолдармен, оның ішінде түрлі қосымшамен де беріле алады. Мысалға, біз келдік десек, біз деген сөздің өзінде де көптік бар, келдік дегенде де көптік бар. Біз деген сөзде з деген форма екілік ұғымның көрсеткіші болған тарихи тұрғыдан жеке тұлға болып есептеледі. Сол себепті біз деген сөз көптік мағына бере алады. Екінші, келдік деген сөзде жіктік жалғауы соңында тұрған, ол да заттың, қимылдың көп адамға қатысты екендігін көрсетіп тұр, демек оның бойында да көптік мағына бар. Сол сияқты көптік мәнді беру үшін сан есімдерді қолданамыз. Мысалы, 100 кітап, 1000 жылқы деген сияқты сан есімдерді тіркестіреміз. Немесе көптеген, бірталай, мол, қыруар деген секілді сөздерді қолданамыз. Осының барлығы да көптік мағынаны берудің формалары, жолдары болып табылады. Келесі, бір грамматикалық форма бірнеше мағына береді. Бұл әсіресе тәуелді жалғауына және шыкты жалғауларына тән. Мысалға, сенің кітабың дегенде, кітабың деген жалғау арқылы екінші тәуелдік иелік мағынаны береміз, екінші жақтық мағынаны береміз, жекешелік және анайылық мағына береміз. Демек, бір қосымшада төрт түрлі мағына беріліп тұр. Көптік жалғауға келетін болса, мысалға, екінші жақта сен келдің десек, екінші жақтық, жекешелік және анайылық деген үш түрлі мағына беріліп тұр. Демек, грамматикалық мағына мен форманың сәйкестігі дегенді осындай ыңғайда қарастыруымыз керек деген сөз. Морфологияға қатысты зерттеулерде, ғылыми грамматикаларда грамматикалық мағынаның берілу тәсілдері мен жолдары былайша көрсетіледі. Мәселен, Ханттың еңбегінде оның 7 түрлі тәсілі бар деп көрсетіледі. Аффиксация, ішкі флексия, қосарлау, бірігу, орын тәртібі, екпін, интонация. Бұл сөздің тәсілі емес, ол тәсілдердің жолдары десе болады. Оның ішінде бірігу тәсілі арқылы ешқандай грамматикалық мағына берілмейтінін есте ұстауымыз керек. Мәселен, асқазан, темір тау десек, екі тұлғаның бірігуі арқылы жаңа лексикалық мағыналы сөз жасалды. Бұл жерде грамматикалық мағына беріліп тұрған жоқ. Ысқақовтың еңбегінде, қазір қазақтың морфологиясында аффиксация, дербес сөздер мен көмек сөздер тіркесі, қосарлау, орын тәртібі деген екпін секілді тәсілдер беріледі. Ал Исаевтың еңбегінде 3 тәсілге топтастырылған. Осының барлығы бірінші семантикалық тәсіл, екінші синтетикалық, үшінші аналитикалық тәсіл. Семантикалық тәсілге
түбірдің семантикасы арқылы берілетін мағынаны жаттасақ, синтетикалық тәсілге қосымшалар, ішкі флексия, екпін алатын болсақ, аналитикалық тәсілге қалған жолдарын, негізгі сөздерін тіркесу, негізгі сөздің көмекші сөзін тіркесу, қосарлау, үстеме буын, мәселен, жап-жақсы, тап-таза, шырай жасайтын үстеме буындар, сөйлемдегі сөздердің орын тәртібі деген сияқты жолдарды аламыз да, жалпы мағына берудің 3 тәсілін көрсеткеніміз дұрыс. Тағы бір мәселе, тілде грамматикалық форма деген бар, сөз формасы деген бар. Грамматикалық форманың мынандай 3 түрін көрсеткен дұрыс. Біріншіден синтетикалық, екінші аналитикалық, үшінші аралас форма. Синтетикалық дегеніміз ол қосымша арқылы сөз жасау. Мысалға, кітап тың, қала да дегенде қосымшалар қосылу арқылы жасалған сөздерді, яғни грамматикалық тұлғасы бар сөздерді синтетикалық форма, сөздің синтетикалық формасы дейміз. Ал аналитикалық формаға ол сөзге қосылған көмекші сөздерді жатқызамыз. Мысалға, қалаға қарай, үйге дейін, келе жатыр, оқыған еді деген көмекші етістіктерді, шылауларды тіркестіретін болсақ, ол сол тұлғалар, көмекші сөздеріміз грамматикалық тұлғаға жатады. Үшінші, аналитика-синтетикалық формада қосымша менен көмекші сөздер тіркесіп келеді. Мысалға, қалаға қарай десек, онда қосымша да бар, а деген және қарай деген шылау бар. Осыны аналитикалық-синтетикалық формалы сөз деп танимыз. Сонымен қатар, грамматикалық форма дегенмен қатар сөз формасы деген ұғымдар бар. Сөз формасының грамматикалық формадан айырмашылығы, сөз формасында сөз, яғни грамматикалық тұлғасы бар, грамматикалық мағына беретін бөлшегі бар, сөз жаппай алынады да, ол не синтетикалық формалы, не аналитикалық формалы болады. Мысалға, кітаптар десек, қосымшамен қосылып келіп тұрғандықтан синтетикалық формалы сөз болады. Ал кітап үшін десек, көмекші сөзбен келіп тұрғандықтан аналитикалық формалы сөз болып табылады. Демек, сөз формасы дегенде бүтіндей грамматикалық тұлғасы бар сөзді алатын болса, грамматикалық форма дегенде тек қана грамматикалық мағына беретін сөздің бөлшегін, көмекші сөздерді немесе қосымшаларды ғана аламыз деген сөз. Мағына мен форма мәселесіне қатысты осыларды айтуға болады. Назарларыңызға